Алматы жатақханаларының бірінде әйел тұрмыстық жанжал кезінде көршісіне қайнаған су шашып жіберген. Әлеуметтік желіде оның видеосы тарады. Әйелдер жатақханадағы пешті бөліс алмаған көрінеді. Екеу ара келісе алмаушылықтың кесірінен олардың біреуі ауруханаға түсті. Дәрігерлердің айтуынша, жәбірленушінің жағдайы орташа ауыр. Тексерістен кейін күйік бөлімшесіне жатқызылады. Диагнозы денесінің 14% термиялық күйікпен шалынған. Оның кеудесі, оң аяғы, сол қолы, бірінші, екінші дәрежелі күйік. Бұл іс Жетісу ауданының полиция басқармасына тіркелген, сот медициналық сараптама тағайындалған. Соның нәтижесі бойынша шешім қабылданады дейді полиция басқармасындағылар.